Қобыланды батыр туған жерінің даңқын асқақтатқан қайталанбас ерліктің иесі. Ол халық батыры, қолбасшы. Ол Әз Жәнібек пен Әбілхайыр ханның заманында өмір сүрген жаужүрек. Ол қазақ халқының қаһармандық жырына айналған ер жүрек жауынгер. Қазақ батырларына бас, ерлік істеріне ұйытқы болған ұлы қолбасшы, өз кезеңінде атты әскер соғысының мықты стратегі, жекпе-жектің теңдесі жоқ шебері болған. Халқымызға Қобыланды батырдай елін қорғайтын батырлар керек. Мына бейбіт заманда өз отаныңа сенен әскери борышыңды өтеуің ғана керек. Бұл жер сенің аманатың. Ер азаматтық борышың. Әскерден қалма. Артық жемін қалғанша адал болған.